Саяту салында есептегіш құралдары ойлап тапқан зерек бала тұрат. Азамат Тоқсанбайдың жасаған құралдары мектеп жасына дейінгі балалардың арифметикалық амалдарды оңай әрі жылдам шешуіне көмектеседі. Тіпті оның бұл идеясына Шымкенттегі ойыншық шығаратын зауытта қызығушылық танытып отыр. Дарынды баланың өнер табысымен әріптесі Майнұр Марат қыз танысып қайтты. 1-2-3 көліктер мына жерде де 1-2-3 4-5-6 мына жерде алып тұр. Азамат Тоқсанбай Шалғайдағы Саяты салындағы мектептің 3-ші сынып оқушысы. 5 жасынан бері математика пәнін сүйіп оқиды. Бос уақытында қағаз мен пластмасса бөтелкелерден осындай құралдарды жасайды. Алғашында күнделікті математикалық есептерді оңай әрі жылдам шешу үшін атасымен бірігіп жасаған құрылғылары бүгінде ғылыми жобаның негізіне айналған. Бастауыш сынып оқушылары үнемі оқып жаза бергеннен жалғады дейді зерек бала. Ал есептегіш құралдардағы суреттер мен сандар арқылы балалар қосып азайту бөліп көбейту амалдарын тез меңгеріп алады екен. 2 жыл бұрын істеп бастадым. Маған бұл құралды атам көмектесті. Бұл менің жасаған құралым, інім пайдаланады. Бұл құрал көбінесе балабақшадағы балдарға пайдалы, миды дамытады. Бұл құралмен оңай шығаруға болады есепті. Гүлзат Тәуірова Азаматтың анасы әрі жетекшісі. Ол баласының қолынан шыққан дүниелерді балабақшадағы бүлдіршіндермен бірге байқап көріп, тиімділігіне көз жеткізгенін айтады. Енді осы нұсқалардың пластмасса мен ағаштан жасалған түрлерін шығаруды қолға алған. Ойыншық түрінде шығарып, баламның дүкен сөрелерінде сатылса, өзі қатарлы балалар қолданса деген арманы болған. Ғаламторды ақтарып қарай отырған кезде ғаламтордан жалғыз ғана Қазақстанда ойыншық шығаратын зауыт бар екен. Ол пластмассалық ойыншық зауыты, Наурыз пластикалық пластик зауыт екен. Осы зауыт басшысына хабарласып, балам екеуміз осы ойын құралдарымызбен таныстырдық. Зауыт басшысы өз қызығушылығын танытты. Әлде де біз осы ойыншық құралдарымызды жасаудамыз. Ары қарай балалардың, өзі қатарлы балаларды қолданса деген арманымыз бар. Азаматтың көңілді сандар деп аталатын ғылыми жобасы облыстық байқауда жүлделі болған. Сондай-ақ стартаптар сайысына да қатысып, қаржылай қолдауға ие болыпты. Жас өрен болашақта өзі жасаған ойын құралдары дүкен сөрелерінде қол жетімді бағада сатылып, балалардың оқу үлгеріміне көмектессе екен деп армандайды. Айнұр Маратқызы, Бауыржан Ниязқұл, жаңалықтар.